Қазақ тілін ғаламтордағы қолданбалы тілдер қатарына қосқымыз келсе, қарапайым ғана қадамдарды орындасақ жеткілікті. Мәселен, сізге міндетті түрде электрондық кілт жасату немесе анықтамалар алу қажет. Оны кеңседе, сондай-ақ егоф арқылы онлайн ала аласыз. Сол кезде қазақ тілін таңдаңыз. Алғашқы жарнасын төлеп баспаналы болғыңыз келеді. Ғаламтор арқылы әртүрлі банктердің мүмкіндіктерін, шарттарын зерттейсіз. Олардың сайтына енген кезде қазақ тілін таңдаңыз. Мобильді қосымшалар арқылы ақша аударымын жасайсыз. Оның тілін қазақшаға аударуды ұмытпаңыз. Банкоматтан қаржылық операция орындағанда қазақ тіліндегі мәзірді қолданыңыз. Қазір банкомат мемлекеттік тілде сапалы функция атқарады. Ана тілде қызмет алу тұтынушылар портретін шығарады. Яғни сіз банкоматтан неғұрлым қазақ тілінде басқарсаңыз, бұл статистика еліміздегі тұтынушылардың қанша пайыз қазақша сөйлейтінін анықтайды. Үйіңізді немесе заттарыңызды өткізіп жаңасын сатып алғыңыз келсе, хабарламаны қазақша жазыңыз. Тұрмыстық мәселеңізді реттегіңіз келсе, пәтеріңізді тазалау, жеткізу қызметін алам десеңіз, үйден шықпай-ақ мамандарға жүгініңіз. Ол үшін мобильді қосымшаға кіріп, қазақ тілінде тапсырыс бересіз. Арнайы маманның қызмет ақысын, біліктілігін өзіңіз таңдайсыз. Такси қызметінде өз тілінде алуды естен шығармаңыз. Жолаушыларға арналған мобильді қосымшаларда мұндай мүмкіндік бар. Баратын жеріңізді, көшеңізді қазақша жазыңыз. Осындай әрекеттер қазақ тілінің қазақлануына зор үлес қоспақ. Сондай-ақ аудио жазбаларды телмей-ақ арнайы бағдарлама көмегімен қағазға түсіруге болады. Осы арқылы қазақ тілінің цифрлық әлемдегі белсенділігін арттырасыз. Бұл қызмет әсіресе журналистер үшін оңтайлы. Осылайша сапалы сөз тану жүйесі құрылады. Жалпы онлайн қызметтерді қазақша жүргізсеңіз, келесі жолы ғаламтор жүйесі қызметтерді автоматты түрде қазақша ұсынатын болады. Елімізде 6-75 жас аралығындағы азаматтардың 60%-дан астамы интернет қолданады. Жалпы статистика бойынша қазақстандықтардың 70%-ы ғаламторды пайдаланады. Интернетті қазақша қолданғанда ғана тілдің қолданыс аясы ұлғаяды. Ең бастысы, күнделікті әлеуметтік желілер арқылы араласатын ортақ топтарға өз тіліңізде жазуға әдеттеніңіз. Және чаттарда тек қана қазақша қарым-қатынас жасайық.